Ассалам алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дәслеп бүгінгі бағдарламамыздың қысқаша мазмұны менен танысып алын. Жол хақының қымбатлауы мәселесі. Нукус районы тұрғыларына түскен мұражат транспорт министрлігінің ұтыбарында. Картошка егуде қаллы көлілерден үлгі алса арзиды. Істің көзін тауса, дарамат өзі келеді. Жаслардың жаңа ойлап табулары және ұтыбарда. Инновация орайынан репортаж. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Азық-ауқат қауіпсіздігін тәмилеу һәм базарларда бағалардың тұрақтылығын сақлау. Бүгінгіде пандемия шарайатында дүния жүзі бойлап, глобал машқалаға айланған бұл мәселе бойынша республикамыздың районларында да әмилеу жұмыслары қолға алынған. Бір ғана Қалыкөл районында картошка жетістіру бойынша айтуға арзырлық тәжірибелер мысалынан сөз етеміз. Қалыкөл районы ауыл қожалығы һәм экономика тармағында жыл басынан нәтижелі жұмыстар қолға алынды. Секторлар кесімінде фермер һәм тамарқа жер майданларында азық-ауқаттық өнімдерінің мұғдарын асыру, қарисізілігіне ерсу бағдарында жұмыстар жүлкеместірілді. Бүгінгі күнге келіп район фермер һәм тамарқа жер иелері жетілістірілген бау-бақша, палыс һәм обыш өнімдерінің сақирасын жаратудың барлық ләжларын әмелге асырып атыр. Районда картошка жетістіруді тәжірибе мектебі жаратылмақта. Бұның үшін картошка өнімін жетілістіруге қанегелестірілген райондағы Қалыкөл ауыл құралар жиыны аймағында жайласқан Қалыкөл картошка фермер қожалығы жақсы нәтиже көрсете алды. Фермер қожалының тарауға жаңа техника һәм инновацияның енгізілгені өнімнің өзіне түсер бағасының бұл болса өз кезегінде базар бағасының арзан болуларына тикар жаратпақта. Биыл біз Қалыкөл картошка фермер қожалығында Россия дәулетіден гала картошка ұрығы алып келіп қададык. Картошка хасылыны күткенімізден яхшы хасыл берепті. Һәр күні мәусіми ішчілерден 50 кішіні іш білен тәмінлеп тұрыпмыз. Кейінгі жылы картошканы көбірек екіп, Беларусия дәулеті білен азыр картошка екіш ва йығып теріш техникаларыны шартама қылып қойыпмыз. Келгісі жылдан һәммә ішні механизацияластырылған тәртіпті алып барышыны мөлжәлләп қойыпмыз. Мәусім үшін жәмі район көлемінде тикарғы 4 түрдегі ауыл қожалығы өнімлерінің захирасын жарату үшін районда 11 аймақлық тайырлау шөлкімлері һәм социалық тарау мәкемелері тәрепінен жәмі 1680 тонна азық-ауқатлық өнімлері захирасын жарату жұмыслары алып барылмақта. Бұның үшін алдын ала болжау көлемлері белгіленіп, әйне бүгінгі күні айрым картошка жетістірілген майданлар күтілгенінен де жоғары нәтижелер бермекте. Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жылғы 15 октябрь күні болып өткен видеоселектор азық-ауқат қауіпсіздігін тәмилеу бойынша бірқанша тапсырма белгіленген еді. Міне бүгінгі күні Қалыкөл районымызда белгіленген реже бойынша 1600 тонна азық-ауқат өнімдерін захиралау белгіленген болса, содан 680 тонна картошка, 380 тонна пияз өнімдері, 280 тонна ежір өнімдерін захира қылу реже белгіленген еді. Қалыкөл картошкасында фермер қожалығында болып өткенде 12 гектарға егілген картошка бойынша 250 тонна картошка өнімдері тәмиленді. Биылғы жылға белгіленген реже, азық-ауқат өнімдерін толығымен режені орындаймыз. Келесі жылдары картошка һәм де пияз өнімдерін өзімізде Қалыкөл шариатында жетілдіру бойынша һәм барлық жағдайды көреміз. Районда бұл жұмыслардың биік кем тырнағы қаланбақта. 2020-2022 жылдарда район ауыл қожалығы тарауын рауажландыру бойынша жәмі 79 миллиард 372 миллион сомлық 19 жойбар әмелге асырылуы ережелестірілген. Бұл жойбарлар әмелге асырылуы менен район халқының тикарғы түрдегі азық-ауқатлық өнімлеріне болған ынтажылығы толығыменен қанағатландырылады һәм базар сауда комплекслерінде өнім һәм тұтыну товарлары бағаларының тұрақтылығына ерсіледі. Ауыл қожалығы үшін зәрі болған жаңа технология. Экологиялық орталықты жақсылау үшін экосумка. Инно тіркеме. Міне осы сияқты жаңа инновациялық үскенелерді қарақалпақстанлы жастар ойлап таппақта. Маргинал табиғи орталықты азық ауқат қауіпсіздігі жастар һәм инновациялар атамасында пайтақтымызда өткерілген семинар. Міне осындай ілімге ойлап табуға ұмтылушы жастар үшін және бір имканият болды. Сіз көріп тұрған бұл үскене жәрдемінде сексеуіл өсімлігінің тұқымын егуге, палыз егірлеріндегі зиянкесілерге қарсы күресуге болады. Басылса бұл үскене қайта тікленуші құяш энергиясыменен істейді. Бұл әзірше прототип, келешекте идеямды және де жетілістіріп, ауыл қожалығы тарауы үшін ұсыну ниетім бар дейді Ташкент мемлекеттік аграр университеті Нөкіс филиалының студенті Рустамжан Мадраимов.
Бу қоя бізді Құрған орал денгіз құдуды да яшыл орманзарлар бәп өтішті. Барып, бізіміз яшылар білен қатнашып, ярдамнашты. Ярдамнаш жарайанды, ішчілерді тұғылы өткен маумаларыны көріп, шу маумаларыны бәр тараф етіш бойынша, ұшпу лайықамыз, яғни үскінамызды ішлеп чықшыға харакет қылдік. Бірінші ішлеп чыққан үскінамыз тракторге тіркелген қолды ішлеуші еді. Hozirda takomillashtirib, qayta tiklanuvchi energiyada ishlovchi uskunani prototipini ishlab chiqishga erishdik. Hozirda 80 o'simlik urug'lari samolyot va qo'l yordamida ekilmoqda. Bu jarayonda yashil manzaralar barpo etish jarayonida tabiatga ichki yonish dvigatellaridan chiqayotgan gazlar biz o'rmonzorlar barpo etishda global muammoni yechish jarayonining o'zida yana bir muammoni tug'diryapti. Agarda biz taklif qilayotgan qayta tiklanuvchi energiya yordamida ishlovchi 80 o'simlik urug'ini 2-3 uskuna orqali eksak, urug'larni tejagan holda ekishga va tabiatga mutlaqo zarar bermagan holda yashil o'rmonzorlar barpo etishga erisha olamiz. Bu yangi idea sizga qalay paydo bo'ldi? Bu mendagi idea negizi осы атраптағы андай әр түрлі мусорларды, салфан пакетлердің көпліп қолданылуын, соларды көріп, бір көз алдыма андай не келді да, бір басқаша бір салфан пакетлерден емес, басқаша бір пакетлерден пайдалансақ та болады екен ғой, басқаша бір сумкадан пайдалансақ деген бір не келді өзіме идея. Мемлекетімізде спермерлік бір ауажандыруға, ұлмажасылардың идеяларын қолдауға бүгін айрықша әтібар қаратылған. Сіз міне халықаралық таңдауларға қатынасу, міне осындай бұл экологиялық сол тазалықты сақтау, мәдениетті күшейту бойынша бір жақсы басылма деп ойлаймын. Сондай таңдауларға өзіңіз ұсынып көргенсіз бе? Имконлаб Қарақалпақстан апшив формасында өткен неде стартап шоу барында біздер ұсынымызбен, стартапымызбен қатынастық, һәм жеңімпаз болдық. Екінші орында алдық, ол жерде біздер сол ЮНИСЕФ жасылар ауқамы мен біргелікте өткерілді, имканлап Қарақалпақстан сонда қатынастық. Мен қазіргі күнде Қарақалпақ мемлекеттік университеті экономика факультетінде оқимын. Һәм осы оқуымды бітіргеннен кейін келешекте өзімнің жеке фирмамды ашу ниетім бар. Экологияға бейпарк болмаған, осы экологиялық мәдениетті күшті адам біздердің экосумкаларымызды әлбетте сатып алады деген үміттемін. Өзбекстан Республикасы президенті жанындағы арал бойы халықаралық инновация орай тарапынан міне ұсындай ізденуші инновациялық басылымалары бар болған жастар үшін семинар шөлкеместірілді. Онда жастардың жаңа идеялары үйренілді. Оларды қолап қотлау үшін тиісті тарау қанегелеріменен осы жердің өзінде сәуетлесу алып барылды. Зум формасында халықаралық шөлкемелердің уәкілдері, ілімпазлар да қатынасып, жастардың идеяларын әмелге асыру үшін зәру болған пікір ұсынысларын да білдірді. Коррупция бұл іллет, оның түрлі көрінісі бар. Ашынарлысы коррупция алға ілгерлеулерге, раожануларға тосық болады. Сондықтан коррупцияны болдырмау, оның алдын алу дүния жүзілік машқалаға айланып қалған. Қарақалпақстан Республикасы ішкі істер министрлігі тарапынан бұл бағдарда ісленіп атырған жұмыслар қазіргі репортажымызда. Қазіргі дәуірде дүния жәмеетшілігін қинап атырған глобал машқалалардың бірі коррупция болып табылады. Негізінде бұқаралардың нызамлы құқ әм әпілеріне тәсір ететуін қауіплі жинай хадисенің көп тарқалған түріне кіретуін коррупция әлеті әр қандай мәмлекеттің раожылануына кері тәсірін тегізеді. Бұндан тысқары бұқаралардың үкіметлік басқару системасына сенімсізлігінде пайда етеді. Республикамызда коррупцияға қарсы күресу һәм оның ұнамсыз ақыбетлерінің алдын алу бағдарында барлық құқық қорғау ұйымлары қатарында Қарақалпақстан Республикасы ішкі істер министрлігі қызметкерлері тарапынан де кең көлемді профилактикалық һәм оператив іздеу ілажылары әмелге асырылып келінбекте. Жарай елдің 10 ай давамында құқықны мұқабаза қылыпшы органдармен қамқорлықта өткізілген тезкор тадбирлер нәтижесінде iqtisodiyot sohasi bo'yicha jami 48 ta jinoyat aniqlanib, barchasi bo'yicha jinoyatchilar qo'zg'atildi. Ushbu 48 jinoyatlarni tahlil qilganimizda 9 ta jinoyatlar paraxo'rlik jinoyatlari, 4 ta jinoyatlar talonchilik, 18 ta firibgarlik jinoyatlari, 10 ta valyuta qoidasini buzish jinoyatlari, 2 ta talon-toroj va 5 ta boshqada iqtisodiy jinoyatlar sodir etilib, barchasi holat bo'yicha jinoyatchilar qo'zg'atilib, tergov dastlabki tergov harakatlari анықланған жағдайлар бойынша 58 пұқара жинай жауапкершілікке тартылып, олардан жәмі 782 миллион 815 мың сум пұлылар һәм басқа да қымбат бағалы бұйымлар мәмлекет есабына өткерілген. Мысал тарихызды айта деген болсақ, жарай елдің 2-ші июль күні Қарақалпақстан республикасы ИИБ-ге Бозота туман банкілікке көмектесу марказы инспекторы М. есімді шахс ариза білен мұражат қылып, өз аризасында
şu antlikka komplekas markazında işlevçi rahbarı İ isimli şahs işten boşaltış bilen korktu, pul talap kılıp geletkenliği 2 milyon sorup koymayatkenliği başka 2 milyon sumunun 1 milyon sum pulunu bergenliğini kalgan 500 milyon sumundan sorup yürgenliğini aitip şu İ isimli şahsıya kanun çare görüşünü sorgen. Başka ayrıca asasan İçişli Vazirliği korrupsiya ve oksadi cinayetle karşı kuraş bölümü kodumunu Bozoto tumanı utkazgan tesko tadbir neçesinde. Bozoto tumanı bantlikka komlekiş markezi boşluğu İ isimli şahs talep kılıkken 500 yüzün pulunu alırken baktı da tadbir iştirakçıyla tamamına uçlanıp pullar aşağı ödeli tarafında alındı. Maskur kalat yüzyasından 2020 yıl 2. yükünü Fuhara İ isimli şahsken ispatlanan Cüneyt Kodisi'nin 213 maddesi 2. kısmı böyle bandımla Cüneyt Koz katılıp destek türkü olarakları alıp borulgan. Коррупцияға қарсы күресу бағдарында елімізде бір қатар нызам хүжетлері сондай-ақ президент парманлары қабыл етіліп, бұл бағдардағы жұмысларға пәт енгізілді. Пара беруші болмаса, пара алушы да болмайды дейді. Сондықтан да бұл үлетке қарсы күресу тек қана тиесілі тарау ямаса, үйім уәкілерінің уазипасы деп емес, бәлкім, әр бір пұхараның міннеті деп білсек, жәметте коррупцияға орын қалмайды. Қарақалпақстан Республикасы монополияға қарсы күресу комитетіне жол хақыларының қымбатлап кетуі бойынша мұражат келіп түсті. Бұқаралардың машқаларына құлақ салу, оларды үйреніп шығу, әм ұнамлы шешім табу үшін тарау уәкілеріне жуап кершіліклі уазипалар жүклетілген. Әм бұл бойынша біргеліктегі жұмыслар жолға қойылған. Бұл жағдайды үйрену мақсетінде Қарақалпақстан Республикасы транспорт министрлігі менен біргелікте әләжлар алып барылды. Мұражатте Нөкіс қаласы һәм Нөкіс районы аралығында қатынаушы жөнелісілі автотранспортлардың жол хақыларының қымбатлап кеткенлігі мәлім етіп білдірілген. Бұл жағдайды сапластыруда Қарақалпақстан Республикасы транспорт министрлігі һәм монополияға қарсы күресу комитеті қызметкерлері тарапынан үйренулер алып барылды. Олар Нөкіс қаласы һәм Ақмаңғыт бойлап әрекетленіп отырған жолаушы тасушы автомашиналарды тоқтатып, бұқаралар менен сөйлесті һәм олардың бұл бойынша пікірлерін тыңлады. Ассаламу алейкум, құрметті жолаушылар. Транспорт министрлігінен Данияр Бүрейінбайдың жігітімен алады. Ондай да сіздер тоқтатқандағы мақсатымыз бірінші нәубетте осы сізге ұсынған жолаушылардың қауіпсіздігін тәмінлеу ақыры. Екінші нәубетте мына сізге ұсынған қоралардан арза шағым көп түсіп жатыр проезд бойынша, транспорт бойынша. Соны көріп шығу мақсатында тоқтаттық. Мына проездер қымбат емес пе? Неше сом жолақысы менге айтасыздар? 3000 сом ба? Әмі 3000 ба? Артына жерде сәлем 3000 сом ба? Олай ма өзіңіздің разышылығыңызбен айтасыз ба 3000 сом? Нөкіс районынан Үйренулер соны көрсетті, бұқаралар автотранспортлар тарапынан көрсетіліп отырған қызметлерінен наразылығы жоқ. Лекін үкіметлік низам тикарында белгілеп берілген бағаларды өз басымшалықпенен асырып жіберілуінің өзі де жинаят есепланады. Тарау қызметкерлері бұл бойынша жолаушы тасушы автотранспорт басқарушыларына түсініктер берді. Рейд-тәдбір өткерудің бірінші мақсатымыз бұқаралардан келіп түсіп жатқан мұражатларды үйреніп шығу мақсатында. Ол мұражаттың қысқаша мазмұны жолақы проездер қымбатып кетті. Соларды үйреніп шығу мақсатында сол жөнелісте қатынаушы транспорт басқа транспортларын іркіп, ішіндегі транспорт ішіндегі жолаушылармен сұрасу жұмыстарын алып барғанымызда ішіндегі жолаушылардың ешқандай жолақы бойынша шикаяттары жоқлығы анықланды. Жолақы қымбат бағада көтеріп айдап жүрген транспорт басқарушыларына тиісті тәртіпте баяндамалар рәсімделістірілді. Транспорт басқарушыларына түсінік жұмыстары алып барылды. Бұндай жолақы қымбатлаған аққындағы арзы шикаяттарды үйреніп шығу бойынша рейд тәдбірлері тек Нөкіс районы емес, Қарақалпақстан Республикасы бойынша барлық аймақларда алып барылмақта. Тарау уәкілдері күн дауамында ұсы аймақ аралығында қатынаушы автотранспортларды әсіресе жолаушы тасушы транспортларды үйренді. Ұшырасқан кемшіліклерді сапластырды. Дұрыс жол аралығы 25 километр. Бәлкім автотранспорт басқарушылары үкіметлік низам тикарында белгілеп берілген тарифлерден қанатланбайтұғын да шығар. Лекін бұл олар үшін жолақы бағаларын қалегенше белгілеп алу құқын да бермейді. Себебі низам әмме үшін теңдей. Беймезгіл көшеде жүру, мәз халында транспортты басқару, пандемия болуына қарамастан топар болып жүру ұсаған қағида бұзу жағдайлары көбінесе түнгі рейд ләжларында көзге тасланып атыр. Құқық бұзарлықтарға қарсы күресу һәм жұмыс нәтижелілігін жеделестіру айлығы шеңберінде бұл бағдардағы жұмысларға көбірек ітібар қаратылған. Тақиятас районы мысалында сөз етеміз.
Тахетас районы ішкі істер бөлімі, Милли гвардия һәм Жасылар ауқымымен біргелікте нәубеттегі рейд ләжларын өткеруге кірісу алдында. Тиесілі тапсырмалар беріліп, көрсетпелері істеп шығылған. Әр күні осы бағдарда жұмыстар бөлістіріледі. Соны айтып өту керек, 15 октябрь күнінен бастап район аймағында жинаят жүз бермеген. Профилактика инспекторлары Милли гвардия қызметкерлерімен біргелікте өткерілген ләжлар нәтижесінде әртүрлі құқық бұзарлықлар үшін 67 әкімшілік баяулама түзілген. Айлық шеңберінде алып барылып отырған жұмыстар қатарында қорғау бөлтеріне жалғау бойынша да әмелі істер көзге тасанады. Дегенменен бұқаралар арасында көбірек спиртлі ішімдіктер ішіп, карантин талапларына бойсынбай тәртіп бұзарлық еткерлер ұшырасып жатыр. Осы күнге шекем 22 бұқара анықланып, тиесілі шаралар көрілді. Тахеташ тұрманыда 13-та махалла ауыл қорылан еғіні мәуіжіт болып, қазіргі вақытта мәскүр махалладағы кримінеген вәзетлер тахлил қылынып, кримінеген вәзет ауыр болген махаллада садыр етілген жинайтлардың сәбәбі шарайтлары өргеніп чықылып, шу махалладарда қазіргі вақытта профилактик тәрғуат үшілері күчетілген тәртіпті өткізілмақты. Туман хакимияти, махалла оиланы қолдап-қуатлаш бөлімі, Милли гвардия, жамоат тартибини сақлаш бөлімі, шуниңдек нуронийлар гурухидан иборат отряд гурухлар ташкил қилинып, асосан туманимизда жиноятчилик тунгу пайтлари маст бўлган фуқаролар томонидан содир этилган набатганиб, тунгу рейдлар ташкил қилинып, юқорида қайд қилинган ҳамкор ташкилотларимиз мазкур тадбирга жалб қилинып келмоқда. Жинаяттың санының артуы кемеуін күтіп емес, оның себеплерін үйреніп бүткілей сапластыру лазым. Өйткені жинаят біреу болса да көп деген еді мемлекет басшысы. Ам тарауда кешіктіріп болмайтығын уазипаларды да белгілеп берді. Өткеріліп отырған бір айлық шеңберінде тек қана мағлұмат үшін емес, бәлкім анық нәтиже үшін әрекет етіліп жатыр. Бұқараларды, соның ішінде нұранилерді еліміздегі мәдени тарихи мираслар, табиғи байлықлар, музейлердегі бейбаға дүрданалар менен таныстыру, сондай-ақ ішкі туризмді рауаждандыру мақсатында ноябрь айы кекселер үшін туризм айлығы деп жарияланған еді. Осы мүнәсібетпенен орларда айлық шеңберіндегі ләжлар басылып жіберілді. Ноябрь айы кекселер үшін туризм айлығы деп жариялануда тосыннан емес. Себебі кексе әулет уәкілдеріне көрсетіліп отырған құрмет бүгінгі күнде мемлекеттік саясат дәрежесіне көтерілген. Айлық шеңберінде нұранилеріміз республикамыздағы тарихи орындардағы мираслар, жаңаланулар, тараулардағы өзгерістер, рауаждандырулар менен танысу ымканиятына ие болады. Қуанышлы тарепі Сахрадағы Лувр, шығыс маржан атлары менен дүния жүзіне белгілі Қарақалпақстан Республикасы Игорь Витальевич Савицкий атындағы мемлекеттік көркемөнер музейі жәмәті де бұл басылмаға өз үлесілерін қосу мақсатында 1-ші һәм 30-ші ноябрь күндері аралығында кексе жастағы бұқараларымыз үшін бейпұл қызмет көрсетуді жолға қойды. Пайтақтымыздағы жайласқан Игорь Витальевич Савицкий атындағы мемлекеттік көркемөнер музейде республикамыздағы барлық кекселер һәмде нұранилерге бейпұл қызмет көрсетуді мақсат етіп қойғанбыз. Бұл ай шеңберінде және екі көргізбеші өлкемлестірілген бұл көргізбелерге де келіп, құрметті мейманымыз болуына да болады. Айдың ақырында болса, самодгазиннің дөретушілігіне тиесілі болған ұшырасу кешеміз де бар. Нұранилеріміз һәмде кексе жастағы инсанлардың бұл айда келіп, музейімізде демалуына ымканиятларымызды жаратқанбыз. Әлбетте шөлкемлесіріп атырған бұл ләжлардың бәрі республикамыздағы туризмнің, әсіресе ішкі туризмнің рауаждануына жәрдемші болады деген үміттеміз. Сондай-ақ мағлұмат орнында айтып өткіміз келеді. Әр айдың бірінші екшембісі Өзбекстанда барлық бұқаралар үшін бейпұл күн есепланады. Екшембі күні келіп, арқайын музейімізді көріп демалуларына болады. Сонменен біргелікте әр аптаның екінші әмінде 5-ші күндері 18 жасқа шекемгі болған жаслар үшін музейімізге келіп көрулері бейпұл. Музей бронза дәуірінен қазіргі күнге шекем 100 мыңға жақын бейбаға экспонатларды өз ішіне алады. Оны тамашалауға 2019 жылдың өзінде 140 мыңға жақын адам келген болса, соңнан 15 мыңы шетелі бұқаралар, 80-і туристлер. Солай екен бұл мәдени орын жасы ұлы нұранилерімізді де бейпарк қалдырмайды. Шаңырақларымыздың берекеті, пайызы болған кексе әулет уәкілдері өздері үшін арналған айлық шеңберінде бос уақытларын мазмұнлы өткереді. We'll be right back.
Қарақалпақстан Республикасы Дене тәрбие һәм спорт министрлігі тарапынан байтақтымыз орайында саламатлық үшін 5000 қадем сүрен декарында спорт ләжі өткелді. Оған спортшы жаслар, ұстаз тренерлер һәм кең жәмеетшілік өкілдері қатынасты. Ерте таңнан орайлық көшелер бойлап жас һәм жас үлкенлердің жүріп өтулері бәршені сондай саламат тұрмысын тәрізіне бағдарлауға түрткі болған болса тәжім емес. Сондай-ақ ләж дауамында бәрше орайлық амфитеатр алдында жәм болып біргелікте гимнастика шынығуларын істеді. Ақиқатында дене тәрбиесі менен шұғылану инсанды һәр тәрбиелеме жетіктілікке басайды. Солықтан да бұқараларды спортқа кеңінен тарту бүгін мемлекет саясаты дәрежесіне көтерілді. Бұл бағдарда президентіміздің саламат тұрмыс тәрізін тұрмысқа кеңінен енгізу һәм ғалаба спортты бұндан былай да рауаждандыру ісләжілер хақындағы пәрманы қабыл етілді. Пәрман тигарында ғалаба спортпенен шұғылланған бұқараларға бір қатар қошеметтер де берілуі нәзерде тұтылған. Өзбекстан Республикасының президентінің қарарына байланысты осы спортпенен шұғылдану әмеге пайдалығын сонымен бірге жас үлкен адамдардың әмес бар оқу орындарында мекемелерде азаматтық байтларында аптесіне екі мәртеден спортпенен шұғылданып тұру керек. Бұл пандемияға да қарсы денсаулығын көтереді адамдардың, пандемия иммунитетін көтереді. Жас үлкен жас кіші ешкімге қарамайды. Бұның мемлекетіміздің басшыларының бәрі соған көңіл бөліп жатыр. Спортлардың кәдімгі махалледе барлық жерлерде мәкен комлардың әмесінде бұның қарабалығын асыруымыз керек, көбейтуіміз керек елде барлығын. Барша мүмкіншілік жаратылған, әме уақытта сол шығып, әме спортпен шұғылданған жақсы болады. Денсаулығы мықты болады барлық уақытларында. Бір сөзбен айтқанда, бұндай ләжлардан көзделген тек арғы мақсат халқымыз саламатлығын бекемлеу болып табылады. Солай екен спорт ләжлары елде дауам етеді. Үшінші ноябрь күні пайтақтымыздағы Туран стадионында футбол бойынша Қарақалпақстан 27-ші милли чемпионаты Кушмак 2-ші лига ойларының ярым финал һәм финал ұшырасулары болып өтті. Күннің бірінші ярымындағы ярым финал ұшырасуы Ақмаңғыт командасының жеңімпазлығы менен жұмақланған болса, финалда Нүкс командасы менен төрткүлші командалары ұшырасты. Ойынның бірінші таймы 35-ші минутына шекем есап ашылмады. Бұл таймда бірінші голды Нүкс командасы ойыншысы Ильяс Орақбаев қарсылас команда дәрвазасына жайластырған болса, 39-ші минутта Нүкс командасы футболшысы Азамат Ильясов екінші голға иелік етті. Төрткүлші командасы ойыншылары екінші таймда біраз жалланғандай болды, бірақ ізінен ұшырасудың 50-ші, 57-ші, 65-ші, 80-ші, 89-ші минутларында Нүкс командасы футболшыларының хүжіміне мүнәсіп түрде қарсы тұра алмағалықтан финалда жеңіліске ұшырады. Солай етіп, ойын 7-0. Орайлық банктың Нүкс командасы жеңімпаз. Арал командасына бірінші нөбетте футболшыларды жетісіп беру, яғни районларда талантлы балаларды саралап алып, соларды келешекте футболист ойыншы қылып жетілістіру мақсатында біздер қазір чемпионат дауамында соны көріп атырмыз. Солардың ішінде Ақман командасынан атап өтсек, жақсы бір-екі ойыншыларды біздер көзге назерге түсті. Келешекте соларды Арал командасына біз жетістіріп беруге әрекет етеміз. Орайлық банк һәм төрткүл командалар арасында да жас талантқа ие ойыншыларды біздер саралап, әзір өздеріміздің ол бойынша қанегелеріміз бар, солар бақылап отырыпты. Демек, футбол бойынша өткерілген Қарақалпақстан чемпионаты 2-ші лига ойылары ұсынуменен өзінің жұмағына жетті. Бірінші, екінші һәм үшінші орынларды иелеген командалар кубок һәм медальдар, қауендерлердің сауғалары менен қошаметтенді. Бағдарламамыздан орын алған хабар һәм репортажлар міне солардан барат еді. Сау саламатлықта көріскенше аман болың.